Бүгін сіздердің қарауыңызға 12-ші жылғы 23-ші қарашада мемлекет басшысы ол қойған және республика бюджет комиссиясы мақұлданған алдағы 3 жылдық кезеңге арналған республика бюджет атқарылуға қабылданып отырған 2013-15 жылдарға арналған республика бюджет туралы Қазақстан Республикасы заң іске асыру туралы Қазақстан Республика үкімет қаулысының жобасы ұсынылып отыр. Соңғы түзетулер ескеріле отырып, бюджет кодексінің талаптарына сәйкес қалыптастырылған қаул жобасында облыстық бюджеттерге Астана мен Алматы қалаларының бюджеттеріне берілетін нысаналы ағымдағы трансферттен сомалары бөлу, бизнестің жол картасы, жұмыспен қамту бағдарламасы, өңірлерді дамыту және 12-20 жылдары моноқалаларды дамыту бағдарламалары бойынша қаражат бөлу. Мемлекеттік тапсырмалар тізбесі, басымды республика бюджеттік инвестициялар тізбесі, кейінге қалдыру шарттарымен республика бюджетін жобасына енгізілген ерекше маңызды және жедел іске асыруды талап ететін міндеттерді іске асыруға бағытталған басымды республика бюджеттік инвестицияларының тізбесі. 13 жылға арналған республика бюджетте көзделген шығыстардың уақытылы атқарылу мақсатында мемлекеттік органдарға берілетін тапсырмалар қамтылған. Бюджет кодексіне енгізілген түзетулерге сәйкес Қазақстан Республика үкіметі қаулысының жобасына бюджеттік бағдарламалар мен жобалар әкімшілерінің бөлінісінде 13 жылға арналған шартты қаржыландыратын шығыстарды бөлу енгізіліп отыр. Осы шығыстар бойынша қаржыландыру үш ашу 1-90 қорытындысы бойынша кірістер жоспарлары орындалған және артығымен орындалған жағдайда сондай ақ үкіметтің шешімі бойынша бюджетті түзету жолымен әлеуметтік экономикалық даму параметрі жақсарған жағдайда 3 жылдың ішінде жүзеге асырылатын болады. Біз жаңа бюджеттік қағида үкіметтің қосымша резерві ретінде қабылданбай жағымды күтулер жағына жұмыс жасау үшін шартты түрде қаржыландырылып шығыстарға жатқызылған іс шаралардың айқын болуын қамтамасыз етуге тырыстық. Мемлекеттік тапсырмалар тізбесіне жеке тоқтап өткім келеді. Бюджет кодексінде мемлекеттік тапсырма тек конкурстық рәсімдерді сақтамастан орындалуы заңнамалық рұқсат етілген мемлекеттің әлеуметтік экономикалық тұрақтылығын қамтамасыз етуге бағытталған жоба қызмет көрсету немесе басқа міндеттер ғана болып табылады. Жылдың басында ел басын айтқан сына байланысты тиісті тізбені жою жолымен конкурстық рәсімдерден тыс ведомстволық бағынысты акционерлік қоғамдардан шаруашылық серіктестерден және мемлекеттік кәсіпор орындардан тауарларды жұмыстарды және көрсетілетін қызметтерді сатып алу құқығының мемлекеттік органдары шектеген. Мемлекеттік сатып алу туралы заңға өзгерістер енгізілді. Нәтижесінде конкурстық ортада қызметті жүзеге асыру үшін осы компанияларға қойылатын талаптарды күшейтудің орнына бюджеттік бағдарламалар әкімшілері қаржы министрлігіне мемлекеттік тапсырмалардың тізбесін кеңейтуді, яғни бір тізбені екінші тізбемен ауыстыруды ұсынады. Осы тәсіл бәсекелестік туралы заңнамаға қарама қайшы келетін болғандықтан мемлекеттік тапсырмалар тізбесін ағымдағы жылмен салыстырмалы деңгейде бекітуді ұсынамын. Сізден Серік Нығметұлы, қаржы экономикалық даму және сауда әділет министрліктеріне және бәсекелестікті қорғау агенттігіне 2 апта мерзімде нормативтік негізді жетілдіру жөніндегі ұсыныстарды әзірлей отырып, қолданыстағы заңнамаға сәйкестігіне мемлекеттік тапсырмалардың тізбесіне бюджеттік бағдарлама әкімшілерін берген ұсыныстарына тексеру жүргізуді тапсырыңызды. Жұмыстың қорытындылары бойынша 13-15 жылдарға арналған республика бюджет туралы Қазақстан Республикасы заң іске асыру туралы Қазақстан Республикасы үкіметінің қаулысының тиісті қосымшасына өзгерістер енгізуді тапсыруыңызды сұраймын. Жаңа қаржы жылын бюджет
тен уақталы және сапалы орында мақсатында бюджеттік бағдарламалар әкімшілері мен жергілікті атқарушы органдарға мынадай тапсырмаларды беруіңізді. Бірінші, инвестициялық жобалардың объекті бойынша тізбесі нысаналар даму трансферті жөніндегі нәтижелер туралы келісім құрамында нығайтылатынын ескере отырып, ағымдағы жылдың соңына дейін келісімді жасасу қажет. Екіншіден, тұрғын үй құрылыс ауыз сумен қамтамасыз ету, білім беру, денсаулық сақтау және мектепке дейінгі ұйымдар объектілерін салуға және реконструкциялыға байланысты әлеуметтік маңызды инвестициялық жобаларды іске асыруды бұзуға жол бермеу мақсатында жергілікті атқарушы органдарға 13 жылғы 15 қаңтарға дейінгі мерзімді объектілерді салуға және реконструкциялауға байланысты заңнамалық тәртіпте конкурстық рәсімдерді хабарландыруды қамтамасыз етті. Үшіншіден, кейінге қалдыру шарттарымен заңнамада айқындалған басымды бюджеттік инвестициялар бойынша белгіленген мерзімдерде толық құжаттаманы ұсынуды сұраймыз. Назарыңызға рахмет.